Мен қазақпын, мың өліп мың тірілген. Жүрегімде таныстым мың тіліммен. Жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн тірілген. Мен жігітпін, айқасқа, сынға асықпын. Жүрегі бар кеудімде шын ғашықтың. Жанар таудай, шойқынмын жұлқығанда. Шарықтасам, қыры боп шыңға шықтым. Мен қазақпын, белдімін, байтақ елмін. Қайта тудым, өмірге қайта едім. Мен мұнда бір тірілдім, мәңгі өлмеске. Айта беремін, айта беремін. Өзім шынымен де өз ауылымның тумасымын, өз ауылымда тұрамын. Қапалды облыс әкімі аппаратының бас маманы болып қызмет атқарып отырмын қазіргі уақытта. Осыған дейін 5 жылға жуық жетекші маман болып қызмет атқардым. Осы 2 ай болды бас маманның орнына тағайындалып, қазір халықпен тығыз байланыста жұмыс атқарып отырмыз. Енді мен өз ұлтым орыс болғандықтан, мен негізі кішкентай кезімнен қазақ тілін үйренген болатынмын. Шынымен де кейбір кезде бір ой келеді маған. Мен қазақ тілін қай күннен бері білемін? Мен өз-өзіме сол сұраққа жауап бере алмаймын. Себебі кішкентай кезімде мен көшеде өскен болатынмын. Көшеде балалармен араласып, бірге ойнап. Қазіргі уақытта мен елдерге қараймын да, мына бүгін мен өз Алматы қаласынан бір екі көшесінде өтіп барадым, елдер бәрі орысша сөйлейді. Қазақ азаматтарымыз орысша сөйлейді. Былтыр 90 айында Нұр Сұлтан қаласына барған кезде, бір дүкендерге кірген кезде елдер бәрі орысша сөйлейді. Мен қазақша бір сұрақ қойсам, маған орысша қайтарады. Мен өзім ұяламын. Бұрын ауылда жүрсең, қазіргі уақытта сіздің түріңіз орыс болып, сізге орысша сұрақ қояды. А мына жақта мен өз орыс болып, қазақша сұрақ қойған кезде, маған орысша қайтарған кезде өзім бір түрлі болып қаламын. Негізі былтыр Нұр Сұлтан қаласында өткен ұлы даланың ұлтаралық тілі форумына қатысқан кезде, ол кезде бір ой пайда болған. Осын бәрін көрген кезде, негізі біздің азаматтар, әсіресе жастарымыз бәрі интернет парақшаларында отырады. Facebook болсын, Instagram болсын, YouTube-та отырады, видео көреді. Егер соған қызығады. Негіз соның арқасында біз жастарды қазақ тілін үйренуге шақырмаймыз. Сол кезде өз парақшамда Facebook-та мына Қазақстан классикінің поэзиясын оқып, өлеңдерін оқып, елдерге бір үлгі болатындай бір бастаманы бастадым. Қаншама комментарий келді, қаншама сообщениелер келді. Сол кезде жазылып тұрған: аға, осы сіз қазақ тілін қалай үйрендіңіз? Бөліспейсіз ба? Мен де үйретпейсіз ба? Сол бәрі орысша келіп отыр, мен жалпы қазақша тығыз байланысты аударып отырмын. Сол кезде мен айттым, осы солай болды кішкентай кезімнен. Аға, маған көмектесесіз ба? Иә, әрине көмектесейін. Сол кезде тікелей эфирларға шығып, бір-бірімізге бейнероликтерді жіберіп, содан қазіргі уақытта жұмыс жасап отырмыз. Мен өзім жұмысқа кірген кезде, енді азаматтарымыз келеді, бәрі таңғалады. Сіз қай аспаннан түстіңіз, ол жерде қалай момын болып отырсыз? Талдықорған қаласынан ғой деймін, екі азамат кетеді. Ол бұрын қапал ауылында тұрған, мен кішкене танимын, бірақ ол кезде мен кішкентай баламын, шашым бар, бәрі бар, әйтеуір сол кезде. Маған қарайды да, әріптесіміз екеуміз кабинетте отырмыз, маған қарайды да, здравствуйте дейді. Здравствуйте деді. Я вот насчет земли хотел узнать, деді да. Жақсы, жақсы. Дедім де, қазақша айтқалдым сол сөзді, жақсы, жақсы деп. Өй балам, сен қазақ екенсің ғой. Мен сенің түріңе қарасам, сен орыс сияқтысың, өзің қазақ екенсің ғой. Иә аға. Руың кім балам, дейді. Найманмын, дейді. Найман ішінде кімсің, дейді. Көлдеймін аға, бірақ өлең маған жараспайды, мен мүлдем басқа адаммын. Ол кісілер күлді да, бүкіл сол кісілердің сұрақтарын тыңдап, жауабын қайтарып, сол кезде үлкен кісі тұрады, үндемей отырған ол кісі аяғынан. Сол тұрды да, иығымнан қарады. Балам, дейді. Сен саған ақ жол тілеймін мен. Сен қазақ тіліне деген құрметің масқара. Біздің қазіргі жүрген жастарымыз саған қарап сенен үлгі алсын. Сол сөзім негізі әлде жүрегімде бар. Мен әрбір жиналысқа барған кезде, әрбір кездесу өткізген кезде сол сөзім еске түседі. Екінші арасы тұрады да, иә, дұрыс дұрыс, дейді балам. Мен саған бір сөзді айтайын. Бауыржан Момышұлының қанатты сөзі бар, дейді. От бол, от болмасаң жоқ бол. Сол себептен қазіргі уақытта жастарымыз, бәріміз лапылдап жануымыз керекпіз. Ат салысып жұмыс жасауымыз керек. Тіл деген ең керемет байлық. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді біл. Мен үшін ана тілім ол қазақ тілі. Мен мектепте орыс мектебінде оқыдым, орыс колледжде оқыдым, орыс жоғары оқу орнында оқыдым, бірақ қазақ тілін мен ол жерде үйренген жоқпын, сөйлеген де жоқпын.
Мектепте маған, сен балам қазақтың білесің ғой? Иә, иә, бес қоя салатын. Сонда өзіне ет. Кішкентай кезімнен өз. Қазір уақытта мына мен өз тарапымнан бір ұсынысым бар. Мына қаншама жиналысқа барасың, облыстық басқармаларға кіресің, Нұр-Сұлтан қаласына бардық, Алматыға кірдік. Мына өз әріптестер, мемлекет қызметшілер орысша сөйлейді екен. Қазақша сөйлейді, сөйлемейді деп айта алмаймын. Бірақ ұялғаннан сөйлемей ма? Негізі кішкене білмегендіктен сөйлемей ма? Мен сол азаматтардың бәрін осы ауылдық жерге бір жіберсе, бір екі айға, ауылдың ақсақалдары, апаларымыз, жастарымыз екі айдың ішінде емес, бір екі жеті ішінде әбден дайындап береді. Сол кезде негізі шынымен де біздің елбасымыз айтатын, жұмыстың бәрі ауылдық жерде. Біздің Қазақстан негізі ауылдан жиналған, азаматтарымыз бәрі ауылда, жұмыстың бәрі ауылда болады. Одан кейін сол мәліметтің бәрін ауданға береді, одан кейін облысқа береді, ары қарай береді. Сол себептен бар мемлекет қызметшілерді ауылға шақырамын. Жұмыс жасауға. Және де өзімнің осында отырған әріптестерімді бәрін қазақ тілін үйренуге ықпал етіп көмекке шақырамын. Одан биылғы жылымыз мына пандемия кезіне орай кішкене нашар жыл болып жатыр деп ойлаймын, денсаулыққа байланысты. Бірақ та соның өзінде қаншама керемет бізде күндер бар. Биылғы жылымыз негізі осы Жұбан Молдағалиевтің 100 жылдығы. Жұбан Молдағалиевтің өлеңі, әсіресе «Мен қазақпын» деген өлеңі маған жүрегіме өте жақын. Жүрегімде лапылдап жатқан отты одан сайын күшейді. Айтады ғой, сен отқа май шашып жатырсың. Бұл май емес, бұл үстіне тағы да 100 есе көбейетін от тастап жатыр. Сол себептен сол өлеңді өз сөзімді қорытындылап оқып берсем. Мен қазақпын, мың өліп мың тірілген. Жүрегімде таныстым мың тіліммен. Жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн тірілген. Мен жігітпін, айқасқа, сынға асықпын. Жүрегі бар кеудемде шын ғашықты. Жанар таудай, жойқынмын жұлқығанда. Шарықтасам, қыр боп шын ғашықты. Мен қазақпын, белдімін, байтақ елмін. Қайта тудым, өмірге қайта едім. Мен мұнда бір тірілдім, мәңгі өлмеске. Айта бердім, айта бердім. Үлкен ақ. Менің YouTube-тағы отбасымның сүйікті мүшелері, арнамыз сіздердің арқаларыңызда қарқынды дамып жатыр. Мен айтпасам да, егер ұнаса бейнелерге лайк басатыныңызды, жаппай пікір қалдырып желілерде тарататыныңызды білемін. Естен әсте шығармайық. Біз бірге күштіміз.